أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم Дәрет алудың да өзінің әдептері болады. Бірінші дәретті алатын кісі дәретін құбыла тарапқа қарап алу. Екінші дәрет алатын кісі өзінің орнын дайындап алу. Дәрет алғанда дәреттің әдептеріне биік жерде тұру деп айтамыз. Биік жерде тұрған уақытта ол табанның астына үлкен ұстолап кеп соның үстіне шығу деген сөз емес. Оның аяғына, оның балақтарына, оның дәрет алып отқан жерінде сол үстіне дәрет шашырамайтын деңгейде болу. Яғни қазіргі дәретханалардың ішінде аяқ жуып жатқан кездегі дүниелер ол орынды. Ал бірақ жазық далада алып жатырсыз. Міне осындай кездерде сіз кішкене төбешіктеудің төмпешектің үстіне отыратын болсаңыз, астыңызға кішігірім үстел қойып, осы секілді дүниелермен дәрет алған бұл дәреттің әдептері болып саналады. Сол секілді дәрет алған уақытта мұқтаждық болмаса, біреуден көмек сұрамау. Яғни сіз дәрет алып жатырсыз, егер сіздің қолыңыз бір қолыңызда жуалмайтын деңгейде болса, міне мұндай жағдайда біреуге су құйдыруыңызға болады. Ал одан тыс уақыттарда дәретті әркім өзі алу. Және де тағы бір әдептері дәретті алып жатқан кезде сөйлемеу. Дәрет алып жатқан болсаңыз, дәрет алып жатқан уақытта қолыңызда жүзік болатын болса, онда жүзіктің арасына су тигізіп, жүзікті қозғау. Сонымен қатар келесі әдеп ретінде дәрет алып жатқан уақытта әрбір мүшені жоғарыда ол бірінші оң жақпен бастау. Дәретіңізді бітіргеннен соң қыбла тарапқа бет бұрып, Ашхаду ан ла илаха илля-алла ва ашхаду анна мухаммадар расулулла, Аллахумма джаалли минат-таввабина ва джаалли минал-мутатахирин ва джаалли мин ибадакас-салихин. Шаратқан Алла Тағала, сенен басқа ешбір таңыр жоқ. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям сенің құлың әрі елшің, және о жаратқан Алла Тағала мені күнәлары кешірілген, бойымды тазартқан салихалы құлдарының қатарынан ете көр деген секілді осы бір мағынада дұға жасау. Егер де сіз Қадыр сүресін жаттаған болсаңыз, онда ол да артықтық етпейді, дәреттің әдептеріне саналады. Қадыр сүресін оқу бұл да кейбір ғалымдардың және біздің Әбу Ханифа мәзхабында да дәреттің әдептері ретінде саналған. Міне осысында дәреттің де өзінің әдептері бар. Егер біз осы дәретті әдептерімен толық орындасақ, онда ол дәретіміз де құлшылық. Бұл да толыққанды құлшылыққа айналады. Өйткені әдептерді сақтау, дәрет барысында әдепті орындау бұл сауапты арттырады, және де күнә кемшілікті жояды деп айтуға да болады. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله